Kızıl Köl iki şaqqa teñselip ketip bara jatadı. Onun içinde bir yıl birge turğan otbası otır. Erkek bolsa ayelge qarağısı kelmey qayta-qayta ayelinen şoşıp otır. Ayelinin şın kim eken bilgendikten ol kölikke otırıp qaşa ketken. Biraq artınan ayel qop jetip ekeu ursa bastaydı. Neticesinde kölik soğılıp jarıladı. Keu birden mert boladı. Al endi ayel bolsa kölikten tiri şıqadı. Norman degen jigit sol köz jumğan Sattan degen kisinin esepşisi edi. Tiri qalğan ayeli sol Normanğa aqşa mäselesin şeşu üşin kelgen edi. Osı kezde Norman Roy degen dosına köz jumğan Sattanın ayeli turalı ayta bastaydı. Ayeline köz salsam qalay eken dep jıtadı. Olardıñ äñgimesin jañağı ayel estip qaladı. Ol endi kelesi özinin bolaşaq kiyu retinde osı Normanı tandaydı. Sattanın ayeli Normanın kabinetine kirip Normanın anasının suretin körip qaladı. Normanğa ınau üşin ol ayel anasına ıqsaytın keypke ausa qoyadı. Kabinetinde bul ayeldi körgen Norman birden ol ayeldi ınatıp qaladı. Ol ayel özin Adi dep tanıstıradı. Ekeuü bir-birimen biraz aralasıp artınan üylenip aladı. Sonmen qatar Adi özinin qurbısı Barbara degen qızdı Normanın dostumen tanıstıradı. Eki jigit degen baqıttan bastara aynaladı. Arada vaqıtlar ötip jatır, Adi bolsa wayımday bastaydı. Eger de osınday sulu bolmasam Norman tastap ketu mümkün dep oylaydı. Norman bolsa Adiga her qaşan birge bolatının aytadı. Tipti türün jaman bolup ketse de birge bolamın dep wade beredi. Bir tünü Norman uykusundan oyansa ayeli jumıs istep otur eken, qasına jaqındaganda ayelinin boyunan bir jaman jağımsız isti sezip qaladı. Что это за вкус? Кислятиной пахнет мертвечиной. В чем дело? Норманның сөздері Адидің көңілін түсіріп тастайды. Ол әйел бірден суға түсуге кетіп қалады. Бірақ артынан Норман қарап қалса, душтың әр жағында бір құбыжықты көріп тұрғандай болады. Алайда душтың бетіндегі буды сүртіп қалғанда әйел екен. Келесі күні Норман өзін тексеру үшін жеке дәрігеріне барады. Ол өзін жынды болып кеттім бе деп ойлайды. Алайда оның дәрігері бәрі жақсы екенін айтады. Норман кейін өзінің досына барып мұңын айтпақшы еді. Бірақ Барбара болса досының ашуланып кетіп қалғанын айтады. Кейін Барбара Адиға барып бүкіл шындықты Норманға айтуын талап етеді. Әйтпесе, соңы әлгі көліктегі жарылған бұрынғы кейіндікі сияқты болады дейді. Бірақ Ади болса, бізде бәрі жақсы болады деп өз-өзін сендіреді. Кешке қарай Норман әйелмен бала жайлы сөйлескісі келеді. Алайда әйелі ол тақырыпты ұнатпай, тақырыпты жаба салады. Біраздан кейін Норман тағы да бағынағы жағымсыз есті сезеді. Боже! Что? Пахнет как. Жұмысқа барып Норман Рой деген досына өзінің әйелінің қасынан бір иіс сезетінін айтады. Бірақ Рой Норманның не айтқанын түсінбейді. Осы уақытта Барбара Адиге қонаққа келген екен. Сосын тағы да басқа бір жігітке тиіп алу үшін өзінің кейпін өзгеріп жатады. Спортсменка, бегуни. Бірақ Ади оған осы менің соңғы күйім, Норман мені жақсы көреді деп өзін сендіреді. Сол үшін де мен кейпімді ауыстырмаймын дейді. Артынан Норманға досы қоңырау шалып, балалар саябағында кездесуін өтінеді. Екеуі кездесіп, Норманның досы Барбараның құбыжық екенін және одан жағымсыз иіс шығатынын айтады. Олар сөйлесіп тұрғанда бір кезде Норманның досы әйелінің шын бейнесін алыстан көріп шошып айғайлайды. Алайда Норман болса кәдімгідей қарапайым әйелді байқайды. Норманның досы әйелінен қашамын деп көлікке соғылып қалады. Солай көз жұмады. Норман ештеңе түсінбейді. Бірақ бір нәрсені байқайды. Оның досы да әйелінен жаман иіс шығатынын айтқан болатын. Ты не знаешь, кто она такая? Боже. А я её целовал. Барбараға көңіл айту үшін Норман мен Ади келеді. Сол кезде Барбара осы қаладан кететінін айтады. Осы күні Ади Норманның күдіктеніп жүрген байқайды. Түнге қарай кеуінің көңілін аулайын деп Ади Норманға жабыса бастайды. Алайда осы кезде Норман әйелінің арқасынан бір жиіркенішті затты ұстап қалады. Келесі күні Норман қайтадан өзінің жеке дәрігеріне барады. Тағы да сол әйелінен бір түрлі қылықтар байқап жүргенін айтады. Оған дәрігері Норманға қарап, сенде ол көз алдында елестер пайда болып жүр дейді. Өзін кінәлі сезінген Норман әйелінен кешірім сұраймын деп шешеді. Бірақ үйіне келсе қонақтар келген екен. Бұл Норман үшін бір түрлі жағдай болады. Себебі осыған дейін Ади әйелі ешқашан қонаққа осындай көп адамдарды шақырмаған еді. Норман тағы да әйелінен күдіктене бастайды. Рой болса Норманның досы Адиға көз сала бастаған екен. Осында қонаққа Барбара да келеді. Бірақ түрін ауыстырып алыпты. Рой Норманның көңілін күйін көтермекші болады. Бірақ Норман өзінің шаруасымен бас қатып кетеді.
Сол кезде Рой Адиға барып сөйлеседі. Рой болса, ол да Норман сияқты отбасы болғыс келетін айтып тұрады. Оны естіп тұрған Ади, егер Норман оны тастап кетсе, келесі күйім осы Рой болады деп шешеді. Қонақтар кеткесін Норман әйелімен жеке қалып сөйлеседі. Сосын кешірім сұрайды. Әйел оны кешіреді. Әйел болса асханаға сэндвич жасауға кетіп болады. Осы кезде Норман әлгі Барбара берген сыйлықты ашады. Ішінде екі матрешка екен. Сол кезде ас бөлме жақта бір жаман дыбыстарды естіп қалады. Норман бірден ас бөлмеге барғанда шамалы уақытта бір құбыржықты көреді. Алайда біраздан кейін қайтадан алдында әйел тұрады. Норман, что с тобой? Я не знаю. Ади болса ренжіп жылап кетіп қалады. Артынан Норман барып тағы да кешін сұрауға келгенде Ади қараңғы бөлмесінде отырады. Ол бүкіл шамдарды сындырып тастапты. Себебі Ади өзінің шын түрін Норманға көрсеткісі келмейді. Ол кейін бәрін айтып мойындайды. Сөйтсе Ади мен Барбара екеуі пришелестер екен. Олардың қайықтары сынып қалғанда, бұлар адамдардың арасында сыйысып қалып қойған екен. Екеу түрлерін өзгертіп, өздеріне кеулер тауып алған. Алайда Ади мен Барбара өздерінің кеулерімен бір жылдан астам уақыт тұрса, кеулері олардың шын бейнелерін көре бастаған екен. Кейін Ади Норманға қарап, "Сен уәде бердің. Егер де менің түрім жаман болса да, бірге боламын деп айттың" дейді. Сосын Ади өзінің шын бейнесін көрсетеді. Оған Норман әйелінен шошып сыртқа қашып кетеді. Бірақ Ади оны аңдып келе жатыр. Жынданып кеттім бе деп Норман дәрігерлерге қоңырау шалады. Оны көлікпен алып кетпекші болады. Кетер алдында Норман әйелінің шын бейнесін көреді. Алайда басқалары Адидің адам кейпін көріп тұр. Уақыт өтіп енді Ади өзінің кейпін басқа қызға ауыстырады. Осы уақытта Рой далада жүгіріп келе жатады. Жаңағы Ади өзін Стейси деп Роймен танысады. Сосын бірге жүгіріп қайтайық деп шешеді. Барбара екеуі әйтеуір бір жігіт табылар ма екен деп үміттеніп, осында жерде қалатын болып шешеді. Солай кино аяқталады.